Меня зовут Георгий, здесь мой очень хороший друг Фома. Менің атым Георгий. Біз досым Фома көз Польшадағы альпинистер клубының мүшесіміз. Қырғызстанға Ленин чоқысына бірінші жолы келдік. 7000 метр биік чоқының магиялық кереметі біздің көптен бері қызықтырып жүрген еді. Қырғызстандағы таулар оқымыш қоз екен. Біз Ленин чоқысына шығу үшін 17 күн мұзды тауының арасында болдық. Абдан қиналдық. Ленин чоқысын бағынтуы оңай болған жоқ. Ауа райына көніп қалғаннан кейін 5-ші лагерден шығып чоқыға бет алдық. Таңғы сағат 4-те жолға шықтық. Бұл күні күн ашық болып, шамал қатты болған жоқ. -10 градус суық еді. Бұл альпинистер үшін ең соңның ауа райы. Дал чоқыға шыққанда тоңып, қарышып қалдық. Досым Хома менден 2 сағат мұрда чоқыға жетті. Қуанғандан қадимкідей ұйладық. Бұл бір өзгөчө көзірмемдер еді. Біздің көп жылдық даярданғанымыздың ақыбеті жана Құдайдың жардамы менен болды ұқсайды. Я думаю, что сам Господь помогает. Лелин чоқысы бұл деңіз деңгейінен 7134 метр биіктікте тұрады. Бұл астрономы Союз мезгіліндегі дүниеге танылған чоқылардың бірі болады. Емін бізде